Қазақстандық жастар несиеге батып жатыр. Мәжіліс кулуарында қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова елімізде жастарға несие беруде шектеулер енгізілетінін айтты. Себебі студент жастар арасында несиеге белшеден батқандар саны артып отыр. Бүгінде 18-21 жас аралығындағы 480 мың азаматтың берешегі бар. Соның ішінде 47 мың адамның проблемалық қарызы бар. Қазақстандықтар несиенің тұңғиығына кеткен, енді қарызға белшеден батып жатқандардың арасында 18 бен 21 жас аралығындағы азаматтардың саны артуда. Айтарлықтай табысы жоқ, шәкіртақыға қарап отырған жастарға екінші деңгейлі банктер оңды-солды несие беріп жатыр. Тіпті алған несиелері табысынан екі есе асып кетеді. Ал кейбірінің басында 2-3 кредитке дейін бар. Мәжілісте кредит беру кезінде алушылардың құқығын қорғау туралы заң жобасы талқыланды. Аталмыш құжатта жастарға несие беруге қатысты нақты нормалар енгізіліп отыр. Қаржы ұйымдары несиені жастарға енді ресми түрде тіркелген табыстары немесе кірістері болған жағдайда бере алады. Бұл шектеу 18 бен 21 жас арасындағы жастарға қатысты. Мәжіліс депутаттары жастарға кредит беруді толығымен шектеуді ұсынып еді, алайда агенттік төрайымы жастарға несие беруге тыйым сала алмаймыз дейді. Толығымен кредит бермеу осындай ұсыныс түсті, бірақ та осы жұмыс тобында біз оны талқыладық. Және біздің пікіріміз бойынша кредит алуға мүмкіндігі болу керек, бірақ та оны алу үшін ресми түрде тіркелген табысы болу керек. Оның үш түрі бар. Ол біріншіден стипендиясы, екіншіден жалақысы болса, үшіншіден басқа табыстары болса, бірақ ресми түрде тіркелген табысы болу керек. Яғни студент кредитті алатын болса, оның ай сайынғы табысының 50% кредитін өтей алу керек. Мысалы, оның ай сайынғы шәкіртақысы 50-60 мың теңге болса, төлейтін несиесі 25-30 мың теңгеден аспауы керек. 18-20 арасындағы жастарда 480 мың адамның қарыздары бар, тұтынушылық қарыздары бар. Шамамен 500 мың адамның қарыздары бар, бірақ бұл проблемалық қарыздар емес. Оның ішінде проблемалық қарыздар бар. Қарыз алушылардың саны 47 мың адам. Депутаттардың мәліметінше, бүгінде проблемалық несиелер бойынша жалпы қарыз 1,7 триллион теңгеден асады. Осыған байланысты микроқаржылық ұйымдардың осындай микрокредиттер беруіне қойылатын талаптарды қатаңдату керек деді. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова соңғы 2 жылда қысқа мерзімді онлайн кредит алушылар қатары күрт өскенін айтты. Нәтижесінде проблемалық қарыз алушылардың саны өскен, қазір онлайн микрокредит секторында 227 мың адамның проблемалық несиесі бар. Бұл бүкіл микроқаржы ұйымының секторының проблемалық қарыз алушылар санының 80%-на тең, өте жоғары. Енді агенттік адамдардың құқығын қорғау үшін қысқа мерзімге берілетін кредиттердің ерекше түрін алып тастауды көздеп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Астанадан.